Алматыда Рәміздер күні мен ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай бүгін велошеру өтті. Алатау ауданы әкімдігі ұйымдастырған шараға 30-дан астам жергілікті тұрғын қатысып, қолдау көрсетті. Олар Бауыржан Момышұлы мен Мөңке би көшелерінің қиылысынан бастап, Алматы аренаға дейін шерулетіп жүріп өтті. Рәміздер бұл біздің туымыз, ел таңбамыз, біздің әнұранымыз, біздің тәуелсіздігіміздің белгісі. Мен де халықтың патриоты ретінде қуаныштымын. Қатысушылар мәреге жеткеннен кейін Алатау ауданы әкімінің орынбасары сөз сөйлеп, аудан тұрғындарын мерекемен құттықтады. Жалпы кез келген ел үшін, кез келген мемлекет үшін мемлекеттік ту, мемлекеттік рәміздер деген ол өзінің, сол мемлекеттің өзінің егемендігін, тәуелсіздігін көрсетеді. Сондықтан біз осы мемлекеттік рәміздерін әрқашан құрметтеуіміз керек.